Семейде адасқан бұлан бой тасаламақ болып қаладағы оқу орындарының бірінің кітапханасына кіріп кеткен. Терезенің әйнегін шағып кіріп шыққан жануар оқу орнына бұдан басқа зиян келтірмепті. Кешелі бір әлеуметтік желіде әбден хит болған дала жануарының қазір қайда кеткені белгісіз. Жоқ кіріп кетті де. Қалай кіріп кетті на терезеден? Міне, на терезеден шағып бір окошкадан кіріп кетті. Будем описывать так. Город Семей. Терезен шағып ішке кірген бұлан кабинетте 15 минуттай тұрған. Аяқ қансыраған жануарды көрген куәгерлер биологиялық орталықтың мамандары мен жол полициясын шақыртты. Қызметкерлердің үстіне келген сары күртешеден шошынған дала жануары тағы бір терезенің әйнегін шағып қайтадан сыртқа қашқан. Ал колледж қызметкерлері жас бұланның 2 метрлік қоршаудан қалай кіріп шыққанын түсінбей дал. Жабай жануар сол қашқаннан бой көрсетпей ізім қайым жоқ боп кетіпті. Осыдан бір 3-4-5 күн бұрын бұл на Павлодарский трасса бір машинаның видеорегистраторына бір үйір түсіп қалыпты. Осы қаладан 10 километр жерде. Может, соның бір құлыны адасып осы қалаға путпен кіріп кетті ма деп ойлаймыз.